Қайыңдыдағы апатта зардап шеккен 35 адамның жетеуіне операция жасауға жет. Алматы облыстық көпсалалы клиникалық ауруханасына ауыр жағдайда түскен 4 азаматқа дәрігерлер ота жасап үлгерген. Тағы үшеуін операция үстеліне дайындауда. Араларында шетел азаматтары да бар. Еске салайық, кеше Қайыңды саты тау жолында автобус қарсы бағытта келе жатқан көлікке соғылып бір адам қаза тапқан. Жүргізуші уақытша тергеу изоляторына қамалды. Аударылған көлікте болған куәгерлер не дейді? Зардап шеккендерге өтемақ төлене ме? Толығырақ әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндасын. У меня перелом нижней, голени, как я не помню, как называется, кость. Вот. Также ушиб спины. Да, вот. Спина синяя. У меня рваная рана, вот такая полностью, она вот так. И гематома. Ресейдің Уфа қаласынан келген Айнур мен Рада автобус соққысынан аударылған сол УАЗ көлігінде отырған. Бүгін қайтар күні болғанмен жарақатқа байланысты Алматыда аялдауға мәжбүр. Бір жарым жасар ұлы аманды періштесі қағып аман қалды. Саналарында автобустың бетті-бет жапырылған сол сәт қана сақталған, ар жағы бұлыңғыр тұмандай. Қарсы бетке атып шыққанын анық көрдім. Автобус жолды шаңдатып қатты келе жатты. Біз өз жолымызбен жүрдік. Қатты соққы болды. Одан есімізде жоқ. Кейін сол автобуста болған жолаушылармен сөйлестік. Олар жүргізушіге ақырын айда деп айтқанмен тыңдамады дейді. Кейбір тіпті оған отырмаймыз деп түсіп қалыпты. Бұл апаттан соңғы жедел жәрдем жеткенде түсірілген кадрлар. Есігі ашылған ескі автобус еңісте тұр. Басын ұстаған бойжеткен ес төссіз жігітінің алдында жатыр. Әріректе бір турист не болған аңдай алмай отырып қалған. Жанымен қырым айысқан УАЗик аударылған күйі бір қырымен тұр. Әдегенде зардап шеккендердің негізгі легін Шелек ауылындағы ауруханаға жеткізеді. Одан соң Алматы облыстық көпсалалы клиникалық ауруханасына 23 адам әкеледі. 9-ын қалдырып қалған беті бері қарағандарды қайтарған. Түннен бері аяғынан тік тұрған дәрігерлер таңға дейін 4 операция жасапты. Бізге жатқызған 9 науқастың ішінде 7 науқасқа ота қажет болды. Соның ішінде бүгінге міне 4 науқасқа уже отасы жасалып қойды. 3 науқасқа міне отаға дайындалып жатыр. Жағдайлары бір қалыпты. Соның ішінде кішкене жағдайы ауыр 2 науқас бар. Бұл науқастың біреуіне сан сүйегі сынуы, біреуіне ортан білігі сынуы. Қалғандарына бір науқастың бұғанасына операция жасалды, бір науқастың иығына операция жасалды. Ағамына бір науқастың жаңдай мына тізеден төмен сүйегіне жасалды. Жүргізушісін қосқанда аударылған УАЗ-да болған 9 адам Банана тур фирмасының клиенттері. Шарын Көлсай Қайындыға Алматыдан бір күнге апару құны 12 мың теңге. Қайындының нашар жолына амалсыз осындай УАЗ-дарды жалдаймыз дейді. Біз оны жалдаймыз. Сол ауылда жұмыс жасайтын балдар, өйткені басқа транспортпен Қайындыға дейін жете алмайсың. Өйткені сол жақта жолы жаман. Біздің баратын автобустар, спринтерлер сол жаққа бара алмайды. Сол үшін біз осындай УАЗиктерді алып тұрамыз. И сол УАЗиктер договормен жасап жүрміз да. Ал қарсы бағытқа шыққан автобуста 18 туристі болған Саяхаттайық фирмасының өкілін ауруханадан көрмедік. Телефон шалғанымызда бір адам қайтыс болған деп жайбарақат жауап берді. Тіпті қаншасы ауруханада жатқанынан хабарсыз. Қаншасы ауруханада ол әлі белгісіз. Ауруханада кеше біз түнде сұрағанда барлығын шығарамыз деді. Бір адам ғана қайтыс болды. Апат салдарынан 36 жастағы жолаушы оқиға орнында жан тапсырды. Ал автобус жүргізушісінің неліктен жолқына жүйткегенін, рөлде сау күйінде болған болмағанын полиция анықтауға кірісіп кетті. Қазіргі уақытта осы жол көлік оқиғасының барлық мән-жайларын объективті зерттеуге бағытталған сараптама тағайындалуымен қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Автобус жүргізушісі Кеген ауданы полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Істі тергеу барысын облыстық полиция бастығы өз бақылауына алды. Бір күндік тур аламыз деп бір қатерді басынан кешкен туристерге енді өтемақы төленер төленбесі әзірге белгісіз. Тур фирмалар тергеу қорытындысын күтеміз деген жауаппен әзірге әңгімені жылы жапты. Асқарбек Қазанғап, Алмас Нұрдос, Сергей Ковтун, КТК.